Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі тақырып жиіліктер полигоны. Бүгін біз мына статистикалық кестені пайдаланып, жиіліктер полигонын тұрғызуды үйренеміз. Мына статистикалық кестеде сабаққа келмеген оқушылардың бақытқан кезде нелер көрсетілген, күндері көрсетілген. Сол кезде сабаққа барлығы қатысқан күндердің саны 0, 16 болған, түсінікті ме? Сол кезде 0 оқушы келмейді деген сөз, барлығы оқушы қатысты деген сөз. Барлығы оқушы қатысқан күндердің саны 16. Сабаққа бір оқушыдан келмеген күндердің саны 5, екі оқушыдан келмеген күндердің саны 4, осылай соңында 5 оқушыдан келмеген күндердің саны 2. Бұл 2 болған. Түсінікті ғой. Осы қазір осы кестені пайдаланып жиіліктер полигонын тұрғызамыз. Енді қара, жиіліктер полигонын тұрғызатын кезде біз мына Y өсіне міндетті түрде жиіліктің мәнін жазу керекпіз. Түсінікті ғой. Y өсіне жиіліктің мәнін жазамыз. Ал X өсіне оқиғаның мәнін немесе таңдаманың мәнін, зерттеліп жатқан оқиға мәні жазылады. Сол кезде, иә? Түсінікті ғой. Сол кезде біздің оқиғамыз не ол? Сабаққа келмеген нелер? Оқушылар болып тұр, иә? Сабаққа келмеген оқушылардың саны былайша айтқанда. Саны. Кеттік бастайық міне. Енді қарайық. Енді жиіліктер, жиілігіміз бізде максимумымыз қаншаға дейін барады? 16-ға дейін барады. Қарасақ, мына біз сол кезде мынаны біз бір клетка деп ойласақ, бір клетка деп ойласақ, сол кезде бір клеткіні біз не істеп ойлаймыз мына жақта? Бір клеткіні екі бөлік деп ойлайық, түсінікті ме? Мынаны 2, мына жер 4, мына жеріміз 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 деп қойсақ міне. Ал X өсінде мысалға әр екі клеткіні біреу деп ойласақ болады. Мысалға 1, 2, 3, 4, 5. Түсінікті ғой. Сол кезде мына жерге екеуіне де 0 қойып қояйық бүйтіп. Мынау жиіліктің 0, мынау мына оқиғаның мәнінің оқиғаның 0. Түсінікті ма? Таңдаманың 0. Енді қарайық. Сол кезде мынау X өсін бөлек масштабпен, Y өсін бөлек масштабпен жасап болады. Түсінікті ма? Жиілікке бөлек масштаб берсек болады. Ал тура сол сияқты мынау оқиғаның мәніне немесе таңдаманың мәніне бөлек масштаб берсек болады. Түсінікті ғой. Енді бастайық. Сол кезде қарайық. Бүкіл сабаққа бүкіл оқушылардың келген күндерінің саны бізде қанша? Бізде 16. Былай. Немен көрсетсек болады бүйтіп? X түрінде көрсетсек болады, немесе былай не қойсақ та болады бүйтіп? Нүкте қойсақ та болады. Одан кейін бір оқушы күніге бір оқушыдан қалған күндерінің саны, сабаққа бір оқушыдан келмей қалған күндерінің саны міне 5 болған. Оны мына жерге белгілейміз. Сол кезде 4 пен 6-ның ортасы бізде не деп ойлаймыз бүйтіп? 5 деп осылай белгілеп қойсақ болады. 2 оқушыдан қалған күндердің саны 4. 2 оқушыдан қалған күндердің саны 4. 3 оқушыдан қалған күндердің саны 2. 1 оқушыдан қалған күндердің саны 4 оқушыдан қалған күндердің саны 1. Ал 5 оқушы қалған күндердің саны 2. Енді осы нүктелердің барлығын біз енді немен қосып шығамыз? Таяқшалармен қосып шығамыз. Линейканы алып, линейканы алып, мына екеуін былай ортасын былай қосасыңдар. Былай. Одан кейін былай. Одан кейін былай. Одан кейін қайтадан былай. Одан кейін былай. Және былай. Болды. Осымен болды. Мына кесте бойынша біз не істедік біз? Міне жиілік полигонын құрдық. Сол кезде жиіліктің мәнін Y өсіне жазамыз. Ал оқиғаның немесе таңдаманың мәнін не? X өсіне жазамыз. Енді осы оқиғаның салыстырмалы жиілігінің мәнін тауып, сол салыстырмалы жиілігі бойынша біз, салыстырмалы жиілігі бойынша да біз несіне тұрғызсақ болады? Жиіліктер полигонын тұрғызсақ болады. Кеттік. Енді біз бірінші несін тауып алу керек сосының? Салыстырмалы жиілігін тауып алу керекпіз. Салыстырмалы жиілікті қалай табатын едік біз? Абсолютті жиіліктің мәнін немесе жиіліктің мәнін бүкіл оқиғаның мәніне бөлетін едік. Ал бізде бүкіл оқиғаның мәні қанша? 30. Оны қалай таптық? Мынау оқиғалардың барлығын қосып шыққан кезде бізде не шығады міне? 30 деген мән шығады міне. 16-ға 5-ті қос, оған 4-ті қос, 2-ні қос, 1-ді қос, 3-ті қос. Өзі бүкіл оқиғаның мәні бізде 30. Себебі бір сынып бізде қанша күн зерттелді? 30 күн зерттелді. Сол 30 күннің 16 күнде барлық оқушы келді, 5 күнінде бір оқушыдан қалды, 4 күнде екі оқушыдан қалды. Түсінікті ғой. Осылай кете береді. Енді салыстырмалы жиілігін табу үшін біз қосымша бүйтіп не құрайық? Бүйтіп
Кесте қорайық бұлай. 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 И бұлай. Төбесінің аны салыстырмалы жиілік деп қояқ бұлай. Енді кет. Салыстырмалы жиілік табу үшін 16-ны не істейміз? 30-ға бөлеміз. Сол кезде 16-да 16 бөлі 30. Ол бізде 8-ден 15. Ары қарай. Екіншісіміз бізде 5 бөлі 30. Мынаны 4 бөлі 30 немесе оны қысқартып қалай жасап болады? 2 бөлі 15 деп жасап болады. Ары қарай мынаны 2 бөлі 30 немесе 1 бөлі 15 деп жасап та болады. 15-тен 1 деп. Мынан кейін 1 бөлі 30, мынан кейін мынау бізде қанша? 2 бөлі 30 немесе 1 бөлі 15. Осылай да жасап болатын. Қысқаратындарды осылай қысқартты қойсап болады. Енді не істейміз осының енді осы салыстырмалы жиілігінің мәндерін пайдаланып, не істейік енді осы оқиғаның қайта полигон тұрғызайық. Енді айттық, бізде мына жерге y осының тек қана жиіліктің мәндерін жазамыз, түсінікті ме? Енді бұл y осының біз салыстырмалы жиіліктің мәнін жазамыз, түсінікті ме? y осының. Ал x осының сол баяғы оқиғаның мәндерін жазамыз. Пайда болған оқиғаның мәндерін жазамыз. Оқиға мәні жазылады. Түсінікті ғой. Енді оқиғаларымыз бізде қандай оқиғалар? 0 деген оқиғамыз бар, пайда болған оқиғаларымыз. 1 деген оқиға, 2, 3, 4, 5 деген оқиғаларымыз бар. Енді қарайық. Енді салыстырмалы жиілік. Салыстырмалы жиілікті енді қарасақ, біз мына бір клеткіні 2 бөлі 30 немесе 15-тен 1 деп алсақ болады, түсінікті ме? Бір клеткіні 15-тен 1. Сол кезде екінші клеткіміз 15-тен 2, одан кейініміз 15-тен 3, 15-тен 3, оны қысқартып қалай жасап қойсақ болады? 5-тен 1 деп жасап болады. 15-тен 3 деп жаза берейік, жарай ма? 15-тен 3, сөйтіп те қысқартып қойсақ болады, ары қарай. 15-тен 4, одан кейін клеткіміз 15-тен 6, бұны да қысқартсақ болады, түсінікті ме? 5-тен 2 деп. Ары қарай 15-тен 8, 15-тен шатасын тойдыңдар. Мына жеріміз 15-тен 6 болмайды, 15-тен 5 болады. Одан кейініміз 15-тен 6 болады. Одан кейініміз 15-тен 7 болады. И 15-тен 8, 15-тен 9, и соңғысы 15-тен 10 болады. Осылай мына қысқаратын жерлерін қысқартты қойсақ болады, түсінікті ғой. Енді мәндерін іздейік. Мына 0 деп отырғанымыз, бізде 0 оқиға деп отырғанымыз, ол 15-тен 8. Сол кезде мына 0 деп отырғанымыз, ол бізде 15-тен 8. 0 деген оқиғаның салыстырмалы жиілігі ол 15-тен 8. 1 деп отырған оқиғаның салыстырмалы жиілігі ол 30-дан 5. 30-дан 5. Ол бізде қанша? 15-тен 2,5. Егер 2 қылай 15-пен жазатын болсақ, екеуінен 30-ды 15 келтіретін болсақ, оны 15-тен 2,5 деп ойласақ болады. Түсінікті ма? Сол кезде енді іздейміз. Сол кезде 15-тен 2,5 дегеніміз 15-тен 2 мен 15-тен 3-тің ортасы. Түсінікті ма? 15-тен 2,5 деп отырғанбыз. 1 деп 1 деп отырғанбыз мына жер. Ары қарай 2 деген оқиғамыз 15-тен 2. 15-тен 2 мына жер. Тура осылай. Одан кейінгі 3 деп отырғанымыз, 3 деп отырғанбыз 15-тен 1 мына жер. 4 ол 30-дан 1. 30-дан 1 деп отырғанымыз ол 15-тен 2 дегенді 2-ге бөліп жіберсек 0,5-тен 15 болады. Сосын алымында бөлімді 2-ге бөліп жіберсек 15-тен 0,5 болады. Сол кезде ол 15-тен 0,5 дегеніміз ол 0 мен 15-тен 1-дің ортасы. Мына жер. Түсінікті ма? Мына жеріміз бізде 30-дан 1. Түсінікті ғой. Ары қарай 5 деп отырған оқиғамыздың салыстырмалы жиілігі ол 15-тен 1. Енді осылардың барлығын енді біз немен қосып шығамыз енді? Таяқшамен қосып шығамыз. Түсінікті ма? Мен сәл енді қазір қисаяды мақұл ма? Бұны біз 2 нүктені линейкамен қосып, сызғышпен сызып жібереміз. Түсінікті ғой. Былай, мынадан кейін. Былай,
Ondan kiyin bulay. Ondan kiyin bulay. Tüm bu. Şimdi ayrıca da benim tayakçılarım sadece kıs kıs bulup durur. Neyse kıs mı olur? Tüm bu. Tüzü tüzü kesinler bulup durur. Bu arada. Yani oselay ne istiyor? Oselay da biz ne istiyorsak bu arada. Salıstırmalı cilgin paylanıp da. Oselay ne istiyorsak bu arada. Cilgiler poligonu tırıksa olalı. Tüm bu. Şimdi okursalar olsun. Sabah ayakta aldı. Jaks sağ olunlar.